Бүгін Тұлпар автопаркіне тиесілі қоғамдық көлік жүргізушілері өре түре келіп, Абай даңғылының әуеспе Манас көшелері арасындағы жолды осылай біраз уақыт жауып, жұртқа бөгет жасады. Автопарктың 65-ші автобусының 70-ке жоқ жүргізушісі жұмыстарын уақытша тоқтатқан. Оның біреуі оңайсыз жолақыны өз қалталарына алып, айыппұл арқалаған. Әріптестеріне бірнеше мәрте айыппұл салынғанына шыдамаған жүргізушілер шешімді ереуілден таппақ болды. Жаңа жүйе іске қосылғалы жөнді жалақы көрмегендері де жүргізушілер жүйкесін жұқартқан екен. 12 жылдан бері Алматыда автобус айдаймын. Таңғы 4-те тұрамын, түнгі 12-де үйге әрең дегенде барам. Бізге выгодно емес. Ана жол бір күн біреуіне штраф салды. Жарайды. Ал қазір тағын екеуіне штраф салды. А біз қайдан топ бере береміз ол штрафтың ақшасын? Бізге 2 айдан бері 2 айдан даже асты. Бізге әлі ешкім көрсеткен жоқ договорды. Біз аймай қанша айлық алып отырмыз. Бізге қандай пайыз түсіп отыр? Оның бәрі ешқандай түсініп отқан жоқ. Автобус жүргізушілері жөнді жалақы көрмедік, оның үстіне жанар жағармайды өзіміз сатып аламыз деп мәселелерін алға тартса, бұл ақпарды автопарк басшылығы жоққа шығарып отыр. Жүргізушілердің наразылығы басшылық арасындағы түсініспеушіліктен туындаған деп түсіндірді жауаптылар. Сұрайым совет кондукторов. Автопарк басшылары таң сәріден жүргізушілердің жанына кондуктор қосып табыс жоспарын бекітіп берген. Бұған қоса олардың мойнына жанар жағармай сатып алуды да жүктеген. Бірақ жүргізушілердің жалақысын көтермеген. Олардың табысын бұрынғыдай 25 мың теңге көлемінде қалдырып, қалай істесеңдер, олай істеңдер деген. Әрине, мұндай ақшаға отбасын асырау мүмкін емес. Сондықтан жүргізушілер жолаушылардан қолма-қол ақша алудың жолын іздейді. Оңай картасынан түскен ақшаның 10% Алматының көлік холдингіне жолданса, қалғаны тасымалдаушыларға күнделікті аударылып отырады екен. Бірақ Тұлпар автопаркінің басшылығы не себепті жүргізушілеріне жөнді жалақы тағайындамай отырғандар да белгісіз. Алматының қоғамдық көліктеріне жауаптылар жүргізушілердің мәселесін жуық арада шешетінін жеткізді. Егер Тұлпар автопаркі тәртіпке бағынбаса, олардың барлық автобустарынан айырылатын, яғни арадағы келісім шарттың бұзылатынын қадап айтты. Құралай пионер Айдана Мейрамбайқызы, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.